Ақшта тағы да оқ атылды. Бұл жолғы оқиға Мичиган университетінде болған. Қаскөй екі адамды бірдей атпастаған, бірақ олардың екеуі де студент емес. Полицияның дерегі бойынша тұрмыстық даудамайдың арты атысқа ұласқанға ұқсайды. Екі адамның өмірін қиған қаскөй ізін суытып үлгерген. Оны қазір полицейлер іздестіріп жатыр. Айта кетейік, оқу орындағы бұл атыс еркін қару-жарақ сатылымына қарсы ереуілдер кезінде болған. Шеруге қатысушылардың ойынша мұндай оқиғалар Америкада жиі қайталанып, үйреншікті жағдайға айналуы мүмкін. Естеріңізге сала кетейік, 14 ақпанда 19 жастағы бозбала мектепте жағалай оқ атып 17 адамды ажал құштырған еді. Осыдан кейін елде қару ұстауға қарсы ереуілдер көбейіп, бұл мәселе заң шығарушылар арасында қызу талқыға түсті. Тіпті осы саладағы сауда жасаушылар үкіметтің шешімін күтпей-ақ қару сатуды қатаңдата бастаған.